Басты ақпаратқа арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы күн. Сирия үкіметі мен Ресей ұшақтары Идлиб провинциясында бірнеше ауылды әуеден бомбылап 20 адам қаза тапты. Олардың арасында 8 бала бар. Ақпарға қарағанда марқұмдардың көбі ресейлік ұшақтардың соққысы кезінде көз жұмған. Бірақ Сирия әскерилері оппозициялық күштер орналасқан аудандағы операцияға байланысты ешқандай мәлімдеме жасаған жоқ. Ал Сириядағы адам құқықтарын бақылау жөніндегі ұйым шабуылдан жапа шеккендердің саны арта түсуі мүмкін деп отыр. Үндістан астанасындағы зауыттардың бірі өртеніп, 43 адам қаза тапты. Тағы бірнеше кісі құтқарылды. Төтенше жағдай таңға жақын өндірісте жұмысшылар ұйықтап жатқан кезде болған. Сондықтан билік жапа шеккендердің саны арта түсуі мүмкін деп отыр. Себебі кей адамдар ғимараттан шыға алмай қалған. Қазір оқиға орнында іздестіру құтқару шаралар жүріп жатыр. Өрттің неден шыққаны әлі белгісіз. Америкалық Pacific Gas and Electric компаниясы 2017-18 жылдардағы орман өрттерінен жапа шеккендерге 13,5 миллиард доллар өтемақы төлейтін болды. Себебі сот 17 ірі орман өртіне осы энергетикалық компания кінәлі деп шешті. Және де бірлестіктің банкрот болуына байланысты аталған қаржыны бірден төлеуге міндеттеді. Еске сала кетейік, өткен жылы Калифорния тарихында ең ірі орман өрті тіркеліп 85 адам көз жұмды. Тергеу оттың осы компанияның электр желілері мен бағаналарындағы апаттардан туғанын анықтады. Солтүстік Корея ақш пен екі жақты келіссөзде ядролық қарусыздану мәселесін талқылаудан бас тартпақ. Мұндай мәлімдемені осы елдің Біріккен Ұлттар Ұйымындағы өкілі Ким Сонг жасады. Оның айтуынша, Вашингтон екі жақты диалогты ішкі саяси мақсатта пайдалану үшін ғана жүргізіп келеді. Нақтырақ айтқанда, Дональд Трамптың 2020 жылы қайтадан президент болып сайлануы үшін ғана қолданып отыр деді. Еске сала кетейік, Пхеньян бұған дейін Вашингтоннан биыл жыл соңына дейін осы мәселе бойынша ұстанымын өзгертуді сұраған. Ел жаңалықтары. Алдағы жылы Алакөлдің оң жағалауында кәріз жүйесінің құрылысы басталады. Оның жобалық сметалық құжаттамасы әзір тұр. Сол бойынша 63 шақырымдық құбыр тартылып, 8 сорғы станциясы және тәулігіне 6,5 мың текше метр кәріз суын тазартатын нысан бой көтереді. Сондай ғонда ұзындығы 53 шақырымдық ауыз су құбыры тартылып, су айдау мұнарасы салынады. Бұл жобалардың дені мемлекеттік сараптамадан өтті. Мамандардың пікірінше, аталған нысандардың іске қосылуы Жетісудің маржанына баланған Алакөлдің тазалығына оң әсер етеді. Естеріңізге сала кетейік, өткен шомылу маусымында әлеуметтік желі арқылы көп жағалаудағы демалыс орындарының бірі бассейннің суын Алакөлге ағызып жатқаны көрсетілген бейнежазба тарап кеткен еді. Әрине, ол қоғамның наразылығын туғызды. Нәтижесінде демалыс орны жұмысын уақытша тоқтата тұруға мәжбүр болды. Республикалық бюджет есебінен ондағы әрбір нысанға 1 миллиард теңгеден қаржы бөлу қарастырылған. Жеңімпаздар анықтала салысымен келесі жылы құрылыс жұмыстары қолға алынады. Ол өз кезегінде Алакөлді таза ұстауға оң ықпал етеді. Ақмола облысының киелі жерлер картасы тағы 3 нысан мен толықты. Олары Біржан Сал ауданындағы Аңғал батырдың жатқан жері, Жарқайың ауданындағы Қабыл батыр мазары және Астрахань ауданының аумағында орналасқан 9 әулие зираты. Соңғысы тіпті республикалық киелі орындар картасына енгізілді. Себебі ол жерде тарихи деректер бойынша 30 шақты қажы жерленген. Ал нысан елордадан 150 шақырым жерде орналасқан. Айта кетейік, бұған дейін республикалық картаға аймақтағы 10 киелі орын қосылған болатын. Тыңнан табылған қорымдарды анықтап, зерттеуді жергілікті өлкетанушылар мен ауыл ақсақалдарының еңбегі зор дейді мамандар. Енді аталған нысандар қолдан келгенше абаттандырылып, жан жақты насихатталмақ. Еліміздегі мәслихат депутаттары қоғамның дамуына ұңғосып аймақтардағы көкейгесті мәселердің шешілуіне тікелей атсалысып келеді. Мәселен, Өскемен қалалық мәслихатының депутаты Майра Екібасованың бастамасымен қалада саябақ салынып жолдар жөнделді. Ал қарағандылық депутат Болат Базарбаев өз қаржысына автономды жылу жүйесін жөндеп берді. Маңғыстаулық халық қалаулысы Асқар Керелбаев болса балаларға арнап спорт кешендерін тұрғызды. Депутат биыл арыстағы бүлінген үйлерді қалпына келтіріп, алыстағы ағайынның алғысын арқалады.
Осыдан бірнеше жыл бұрын бұлман қоқысқа толып жататын еді. Ақтау қалалық мәслихатының депутаты Асқар Керелбаевтың атсалысуымен бүгінде бұл жағалау қала тұрғындарының сүйікті орнына айналды. Ол басқаратын компания 2,5 шақырым жағалауды абаттандырып, халық игілігіне берді. Мұндағы жасанды пальмалар, мынадай түрлі сәулет мүсіндері, сондай-ақ амфитеатр көк теңізге көрік беріп тұр. На Ақтау қаласына бірінші рет келіп отырмын. Маған осындағы мына теңіз жағалауы, табиғаты өте ұнады. Жалпы адамдарға демалуға өте жағдай жасалған. Өте керемет. Жалпы маған Ақтау қаласы өте ұнап жатыр. Құрылысшы депутат игі істерді жасауды туған жерінен бастаған. Кіндік қаны тамған Тұщықұдық ауылына спорт кешенін салып берді. Спорттың бірнеше түрімен жаттыққан балалардан бүгінде ел чемпиондары шыға бастаған. Тап осындай орталықты Ақтауда да тұрғызды. Асқар Керелбаев биыл арыстағы қираған ғимараттарды қалпына келтіруге де білек сыбана кірісті. Ол басқаратын компания 3,5 ай бойы тұтас бір көшені жөндеп, жаңадан үй салып беріп, 50-ге жуық отбасының алғысын алды. Жалпы маңғыстаулықтар арыстағы бүлінген 330 үйді жөндеп берген. Арыста Совет үкіметінің кезінде салынған ескі үйлер, солар енді нелері төбелері кеткен, стеналар жарылған, солардың бәрін қайтадан орнына келтіріп, халықтың өзіне игілігіне тапсырып бітіріп бердік. Мен үшін енді үлкен баға халықтың алғысы, сосын депутат болғаннан кейін өзіміздің енді халықтың алдында міндеттемеміз болғаннан кейін соны орындап, жағдайларына көмектесіп жатырмыз. Өскемен қалалық мәслихатының депутаты Майраш Екібасова қазір қатерлі ісіктен емделіп жүр. Қатты науқастанса да, ол өз міндетін ұмытпақ емес. Соңғы 20 жылдан бері үздіксіз депутат болып келе жатқан Майраш Екібасова өңірдегі бар проблеманы жатқа білет. Сайлаушылармен жиі кездесіп, мәселелері шешілгенше тыным таппайды. Оның бастамасымен былтыр қалада саябақ салынып, жолдар жөнделді. Майраш Чайзадин қызының табандылығы арқасында бізге мынадай әдемі саябақ салынды, балалар ойын алаңы мен воркаут орнатылды. Тек былтырдың өзінде 47 баған орнатылып, 42 үлкен жарық шам қойылды. Нәтижесінде бұл саябақ түнде жарқырап тұрады. Қарағанды облыстық мәслихатының депутаты кәсіпкер Болат Базарбаев өз қаржысына Ақтау кентіндегі қазандыққа күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізді. Елді мекенде орталықтандырылған жылыту жүйесі жоқ. Көпқабатты үйлердің барлығы дербес қазандыққа қосылған. Алайда мөлтегауданның бірі қысқа дайын болмай, тұрғындар өздері сайлаған депутаттан көмек сұрайды. Болат Базарбаев халықтың тілегін орындап, 3 миллион теңгеге жылыту пештерін жаңалап берген. Ол басқаратын кәсіпорын қуат көзін үнемдейтін қазандықтарды жасайды. Мы выполнили им капитальный ремонт. Тұрғындардың өтінішінен соң жылыту қазандығына дереу күрделі жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Қазір жақсы, үйлері жылы. Мен облыстық мәслихат депутаттығына осы өңірден сайланғандықтан халықтың талап тілектерін барынша орындауға тырысамын. Олардың сеніміне ие болу ең үлкен жеңіс деп білемін. Өзім осымен үшінші рет сайландым. Жалпы қазір облыстық мәслихатта 41 депутат бар. Олар қоғамды одан әрі демократияландыруға, халық пен билік арасындағы байланысты нығайтуға, түрлі реформалар мен бағдарламалардың жемісті жүзеге асуына барынша атсалысып келеді. Гүлмира Әбішева, Олжас Керейхан және Ардақ Асылханұлы, Хабар 24. Көкшетаулық полицей Серік Оспанбеков ерекше хоббимен айналысады. Ол бірнеше жылдан бері рок-әндерін шырқап келеді. Ал жақында өзі құрған Орион тобымен құқық қорғау органдары қызметкерлері арасында өткен «Ер намысы, ел намысы» атты қалалық байқауда жеңіске жетті. Серік жай ғана полицей емес, жедел әрекет ету арнайы тобының белді мүшесі. Когда мы эти две партии проиграли, в конце делаем паузу полностью, я и проигрываю вот этот момент. Ерекше өнерді жанына серік еткен Серік Оспанбек бұл жігіттермен осыдан 15 жыл бұрын қаладағы аулалардың бірінде танысыпты. Ол кезде Серік патрульдік полиция қызметкері болатын. Шулап елдің мазасын алған гитарашыларды жөнге салмақ болған тәртіп сақшысы олардың өнеріне тәнті болады. Кейіннен өнерпаз жастардың қатарына өзі де қосылып, аулада емес арнайы орындарда ән сала бастайды. Міне, музыка арқылы табысқан жігіттер содан бері бір-бірінен ажыраған емес. Приходишь сюда, когда все отключается. Мұнда келгенде бойымдағы шаршау, әлсіздік секілді сезімдер жойылып, рухани күш-қуат жинаймын. Бұл жерде өзімді ерекше сезінем. Оны тіпті адреналин деп те айтуға болады. Менің өнерімді әріптестерім де қолдайды, бірақ қатарымызға қосылғысы келетіндер аз. Себебі қазір жастар арасында бұрынғыдай гитарада ойнай алатын жігіттер өте сирек. Айта кету керек, топтағы жігіттердің ешқайсысы кәсіби музыка маманы емес. Алайда олардың өнерге деген құштарлығы ерекше. Ал орындаған әндері құлақтан кіріп, бойды алатын әсерге ие. Серіктің вокалдық мүмкіндігін топтағы жігіттер де жоғары бағалайды.
Там он, конечно, там боевой человек. Ол қызметте мұздай қаруланған жауынгер адам болғанмен, мұнда өзіміз секілді қарапайым азамат. Біріншіден, серік өзі остан ләзет алады. Екіншіден, оның орындауындағы әндер халыққа ұнайды. Сондықтан бәрі керемет. Қазір полиция қызметкерінің басшылығымен құрылған Орион рок тобы қызу дайындық үстінде. Серіктің өзі де қол қалт еткенде репетициядан қалмауға тырысады. Себебі олар келесі жылдың тамыз айында әйгілі рок әншісі Виктор Сойдың құрметіне орай Көкшетауда үлкен концерт ұйымдастырмақ ниетте. Серік отбасында да абыройлы. Бүгінде ол үш баланың әкесі. Ол қыздары да өнерден кенде емес. Осылайша өмір мен өнерде қиыншылығы мол, қызметте де жан-жақтылығымен және кәсібилігімен ерекшеленген тәртіп сақшысы өзге де әріптестеріне үлгі өнеге. Тамир Берікұл, Анатолий Полянный, Көкшетаудан, хабар 24. Павлодарлық студенттер жаңа әліпби жасап шықты. Үш тілде жарық көрген оқулық мектеп жасына дейінгі балалардың ұсақ моторикасын дамыту үшін қолданылады. Сонымен қатар ерекше білім беру қажеттілігі бар балаларды инклюзивті ортаға бейімдейді. Әдетте мүгедек балаларға кәдімгі алфавиттің 5 әріпін игеруге 1 жыл, ал оны толық үйренуге 6 жыл кетеді екен. Тактильді әліппидің көмегімен олар әріптерді 4 ай ішінде меңгере алады. Мұндай әдістемені жасау идеясы студенттерге педагогикалық тәжірибе барысында келген. Себебі болашақ дефектолог логопед мамандар алфавиттегі әріптерді үйренуге оқушылардың қызығушылығы жоғын байқаған. Өздері болса, нарыққа талдау жасай отырып, өз өніміміздің баламасын таптық дейді. Ол көзі көрмейтін балаларға арналған Брайль шрифті және ертегілердің тактильді кітабы екен. Бұл барлық балаларға ортақ әдістеме болмақ. Жобаны жетілдірушілер авторлық құқықтарын қорғап шықты. Енді білім беру үдерісіне кезеңімен енгізуге болады. Алғаш жарық көрген тактильді әліппидің 650 данасы қала мектептеріне таратылды. Студенттер тырнақалды туындыларының инклюзивті ортада сұранысқа ие боларына сенімді. Басқа өзімен жасты балалармен бірге оқуына үлкен мүмкіндік ашады. Ал жай балаларға бұл әліппиді тезірек үйренуге және әліппиді оқыған кезде жақсы көңіл бөлуге, бұл әліппиді тез меңгеруге арналған. Қазіргі уақытта біз дефектолог логопед әртүрлі практикаларға бару арқылы біз өзіміздің осы әліппиімізді тексеріп, қаншалықты бұл балаларға көмектесетін және анализ жасап жатырмыз. Алдағы уақытта біз осы өзінің методикасымен, мұғалімдермен түсіндіру арқылы осы жалғастыруымыз керек. У нас сейчас есть очень большая работа. Бұл өте қолайлы, әрі дер кезінде қолға алынған жиынтық. Қазір облыс мектептеріне инклюзивті білім беруді енгізуде үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Мен мұны мектеп психологтары мен ұстаздардың жұмысында өте үлкен көмек болады деп ойлаймын. Сондықтан жоба авторларына алғыс айтқым келеді. Қазақстандық стрит-арт шебері Мәскеуде зәулім үйдің біріне жәндіктерді бейнелеп ерекше сурет салды. Жоба стрит-арт фестивалі аясында ұйымдастырылды. Мәскеуліктер үй қабырғаларын бояу өнеріне қандай баға берді? Толығырақ келесі материалда. Мәскеудің жаңа Трехкорка ауданы әлемдік деңгейдегі өнер алаңына айналды. Мұнда қылқалам шеберлері көп қабатты үйлердің қабырғаларына сурет салды. Бұл әлемдегі ең ірі мурал фестивалі, яғни ғимарат қабырғаларын сәндеу шарасы. Оған дүниежүзінің 26 елінен 80-ге жуық шебер қатысып, 50-ден астам қабырға безендірілді. Мына алып құмырсқалар қазақстандық суретші Паша Кастың туындысы. Автор бұл шығармасы Мәскеудегі өмірді құмырсқаның елеуіне ұқсатудан туындағанын айтады. Паша делает актуально. Паша өз картинасында қарапайым жолмен өзекті мәселені көтерген. Оның туындысына зер салсаңыз, адамдардың тұрмыс тіршілігін құмырсқаның илеуіне ұқсатуға болады. Муралдарды салу тәуекелі жоғары, әрі шығыны көп жұмыс. Мысалы, 800 шаршы метр болатын қабырғаға 500 литр тегістегіш сұйықтық пен 700 литр бояу керек. Дегенмен суреттердің тұрғындар көңілінен шыққаны анық. Конечно же, интереснее стало. Қазір қызықты болды. Әйтпесе үйлердің бәрі сұр түстеді. Это выглядит очень стильно. Мынау өте әдемі. Суреттер жоқта қабырғалар тартымсыз болатын. Қаланың сәнін ашып, таңғажайып көрініс тудырған бұл суреттер көктемге дейін тұрады. Кейін қабырғаларды қайта сырлайтын болады. Дәуре Нақашұлы, Дана Нұржан, Александр Любителев, хабар 24, Ресей. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосылып болсын.